армысыздар ағайындар, мынау қазір Гүлнұр ананың басында тұрмыз. Мына жерден қазір енді Айболат мынау тұрған үйлерді бәрін түсіріп алар. Бұл енді кезінде бұл жер үлкен хикметпенен ашылған. Гүлнұр ана туралы енді деректерді әлі біз толық аяғына дейін зерттеген жоқпыз, бірақ мына жерде Нұртуған деген жігіт болды. Сол Нұртуғанның өзі суретші еді. Сол суретте жүріп сурет салып отырса, бір шал келіп айтады екен, мынауын таста деп. Енді бүйнеше әртүрлі бірлермен айналысатын жар, таста, сен мен саған тапсырма берген деп. Ақырында соны қайта қайта келіп жүріп, сол шал дейді көз алдына елестейді, соны тастап, сосын ал мен не істеймін деген кезде осы жерді көрсетіп, мына жерден келіп сен бақша саласың депті. Сонан келіп осында бір ағайындарына осы жерді сұрап алып, соны бақша салған екен. Бұл жерде дейді, енді соны қаны жыртып атқан кезде бір әйелдің басының сүйегі шықты дейді. Сол енді бір ғажабы дейді, мына бастың сүйекте шаш болмайды ғой дейді, шаштың бәрі кәдімгі бұрымды шаш жоғалыпмен бастың сүйектен шығып тұр дейді. Сонан оны алып та соны қайын беріпті, осы мына жолдың бойында мына тұрған сексеуіл мініп тұрған, сол сексеуілдің түбіне жерлейсің деп. Сол сексеуілдің түбіне жерлеген, сонан сөйтіп жатқанда міне өзі мына кепе сияқты салып алғаны осы бақша еккен кезде. Сонан кейін бір күні тағы да түсінде ана кісі келіп айтты, мен мына таңертең тұрып құдық қазасың, құдықтың орнын белгілеп кетемін деп. Сөйтсе таңертең тұрса төрт қамысты төрт бұрышына жерге шаншып кеткен екен. Сол қамысты тұрған жерді сол құдықты қаза бастайды. Шамал ығал пайда болған кезде аспаннан бұлт келеді да ол жарық жұрық бәрі қасындағылар қашады. Ақырында соған жылан шығып кетті. Біз қорықты дейді, ана қасындағылар кіре алмадық дейді, жылан жатыр дейді да, жыландар кәдімгі қаптап кетті дейді. Сөйтсе олар арасында тықыл бүйнеше деген. Сонымен Нұртуғанның өзі соны қазады, қазып сол соған су шығады. Суы шыққаннан кейін енді бұны не істеймін деп ойланып жүр. Бір күні мына жер жақында тереңөзек қасында базардан азық түлік алуға барады да бөтелкеге суды құйып алады. Сол бөтелкеге суды құйып алады да сол суды апарып қалтасында қасында дорбасында жібереді. Біреу келіп айтады, осындай мен үстіме жара шығып кетті, мынандай ауру болдым деп, жаңағы танысы ғой, сен ма мына үстіңе жақшы дейді. Соны береді, сөйтсе екі күннен кейін фляга алып ана кетіп келеді да, ана су қайда, мен сонан жазылып кеттім деп. Сонан осындай түрлі хикметтер мен аурудың бір шифалары тарып, сонан өзім шешем бар еді дейді, сол кейіне 90 келіп қайтыс болып қылтамағы ауыр еді дейді, қазалы жерін соған апарып бердім дейді, сол қылтамағынан жазылып кетті дейді. Осыменен екінші құдықты қаздырды. Сөйтіп жүріп бұл жерге енді халық ағылды, онан мына үкімет тарапынан тыйым салынып, біз бізшерін ақша табатын орын қыламыз деп, онан екі адам қайтыс болып кетті. Осындай осындай көп хикметтер айта берсе оның біраз әңгіме, бірақ оның бір тағы ескеретіні мына айтады, міне сендер дейді осыны қазір жолдың бойына ағылып жүгіріп жатсыңдар, былай былай кезінде құран оқуға да ерінесіңдер, келсеңдер мына жердің бәрі шаң, отыруға ерінесіңдер дейді да, мына жерге түсініңдер. Бір орыс келеді дейді, подполковник келіп ол осында келіп маңдайын мына топыраққа тигізеді дейді да. Мен неге деп сұрадым ғой, сонда сөйтсе жаңағы орыстың әйелі қотыр болып ауырған екен, ана америкаға алып барады әйелін, германияға алып барады, израильге алып барады, бірақ жазыла алмайды. Сөйтіп жүргенде бір айтады, мынау осы тереңөзек деген жерде святая дева бар, соған сіз апарсаңыз қалай болады деп бір жолдастар кеңес береді ғой. Сонан осында келді дейді, келгеннен кейін ана әйелге судың денесіне жағып өзін ішкізіп таңертең құсап құлан тола жазылып кетті дейді. Анау орыс секіріп жүр дейді қуанып, ой бұл не деген керемет деп. Сонан анда санда келіп су алып кетіп тұрады дейді өзін. Сонда келгенде оның құлшылығы құрашкісін сезіп маңдайын топыраққа тигізеді дейді. Военный осындай, міне бұл деген, бұны не айтып тұрған себебі не, бұл деген бұл жерде егер де бір жақсылық күтетін болса, мына рухани жаңғырымыздың біздің бәрі әшейін бос, құр әшейін дақпырт ғана қағаз жүзінде өтіп жатқанының бұл дәлелі. Нағыз халықтың сауығатын бұл жерде бір қоршаса, бұл жерге осындай орны ғимараттар салса, бұл жерге халықтың осындай елжіса, тазалық сақталса, бұл жердің шипасы бар, қаншама біздің халқымыздағы аурулар шипа таба алар еді да. Мінекей бұның бұл жер, осы сонымен бірге әлемнен бұл жерге халықтар келер еді да. Міне біздің жарнамамыз халықтың, мінекей қазақтың байлығы ғой. Бірақ енді түрін қарасам, міне қарап отыр, ана жерге тағы да біреулер үй салыпты, бәрі жекеменшік айналдырып осыға қазір жатыр. Бұл жан тіптен зияттауға адамдар келді, өйткені бұл жерде қазір нұр жабылып қалды. Егер де ана жерде құдық бар, құдығын түсіріп алайық, жүріңіз. Құдықтың орны ма сонда? Құдықтың су бар. Су бар ма? Құдықтап қойыпты, иә. Су бар, құдықталып қойыпты. Жоқ, құдық жоқ. Бұдан су алмай ма адамдар сонда? Адамдар келіп, білетіндер алады. Қоршап қойған ғой бұл жерді.
Жоқ, мінекей. Су бар мінекей. Су тұр. Адамдар келіп алатын ау. Сол Нұртуғаның өзі шеген деген. Бұл жерде енді көлігіміз асып тұрғаннан кейін, мен айтпаса Құран оқып, орнаулы, ана жерде екінші құдық бар мен жауып тұрамын. Онда белгілі күндерде судың бетінде май шығады, сол майын алып, анау ішкі осында жазылмайтын ауруларға болса ем болады. Сосын июльдің 19 күндері бұл жерде бір жұлдыздың нұры түседі. Ол арнаулы күндері бар осындай. Мұның бәрін кезінде Нұртуған жасаған, мына қазір міне далада болып қалды міне біздің. Ел билігіміздің рухани жаңғыруының бұл осы нәтижесі осы міне қарап отырсаңыздар. Осында мекендерде әлі ашылмай жатқан қазақтың осы қазыналары бар. Халыққа шипа, саулық беретін, қуат беретін орындар, қуат алатын орындар ғой. Осы мына Масхаттың қаншама жылдан бергі еңбегі, жасаған еңбегі осы нәтижесі осы. Әруақ деген ол шерік, әруақ деген серікті жердің қуаттарынан жалған болмай халықты азып табанынан ажырауға осы қызмет қылды біздің ел билігіміз, масхабымыз, барлық діншілерін қызмет кіріп, ақырында осындай біз жағдайға жеттік мінекей. Қазір өзіміздің, қазір жердің бетінен Алла тағаланың өндіріп беріп жатқан сол қуат орнынан келіп қуат алуға біз енді сонан қорқатын болдық. Шерік қосылып кетеді, шерік қосылып кетеді, яғни жын кіріп кетеді дейді. Қаяқтағы сен мына шипа табатын жерден жын кіре ме? Масқара ғой енді. Ол қандай сондай біздің надандық түсіндігіміз, төмендеп кеткендігіміз.